жалаң дінге жалаң дінмен жауап беру бұл түптеп келгенде мәселемізді шешпейді. Сондықтан түрік халқынан шыққан, біздің ата-бабаларымыз қазақтардан шыққан қаншама ғұлама иелер бар. Олар қаншама мектептен өтіп, ысылып, бұл терең зерттеп ұсынды. Біздің тарихымыздың азаматтық тарихы зерттеліп жатыр да, рухани тарихы зерттелмей жатыр. Ал біздің тарихымыз әлі күнге жетім баланың күйі сияқты. Азаматтық тарих пен рухани тарих бір-бірін толыстырғанда тұтас тарих пайда басталады. Сондықтан шетелдік шейхтарға біздің дұрыс емес шейхтардың пікірлеріне біздің ғалым, дін ғалымы деңгейіне жеткен ата-бабаларымыздың сөздерін қарсы қойған кезде біріншіден пікірді қарсы қойып түгендейміз діни мәселеміз. Екінші, бірден біздің ұлттық мәселелеріміз, діни мәселелеріміз дін арқылы да қорғала береді.